Минскте жаңа жылдық ерекше ойыншықтардың әлем бойынша ең ауқымды топтамасы жасалды. Көрмеге келгендер Канада, Қытай сынды бірнеше елдің көз тартар тауарларын тамашалай алады. Екі күннің ішінде көрмеге мыңға жуық адам келген. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Минскте жаңа жылдық ойыншықтардың әлем бойынша ең ауқымды көрмесі ашылды. Сүрігі мерекелік бұйымдардың жүздеген түрі қойылған. Қонақтар 19-20 ғасырдың да, қазіргі заманның да ойыншықтарын тамашалай алады. Есть у нас шар. Көрмемізде Вена балында қойылған шар бар. Бұл Австро-Венгерлік империяның бұйымы. Бір кездері украиналық делегацияның Рим папасы Йон Павел екіншіге берген шарының көшірмесінде осы жерден көруге болады. Көрме сиқырлы лабиринт түрінде жасалған. Еуропа, Азия елдерінен, Австралия, Америка және Африкадан әкелінген ойыншықтардың төрт түрін осы жерден табасыз. Бұйымдар өте ұғымды. Кейбірінің көшірмесі тіпті еуропалық мұражайлардың өзінде жоқ. Әлем бойынша ең үлкен көрмеде қазақстандық ойыншықтарды да кездестіруге болады. Нам очень понравился елочный музей. Бізге шырша музейі ұнады. Ойыншықтардың бірнеше түрі бар. Алған әсеріміз керемет. Тек балалар ғана емес, біздер де тамаша бір күйге бөленіп жүрміз. Көрмеге келгендер ойыншық жасау технологиясымен де таныса алады. Қажет болса, шеберлік сабақтарына қатысуға мүмкіндік бар. Тек ойыншық емес, қонақтарға Солтүстік Корея, Иран, Конго, Перу, Руанда, Антигуа, Барбуда, Жаңа Зеландияның адамдары жаңа жылды қалай қарсы алатыны жайында да мәлімет беріледі. Қорған Төреғожа, Алексей Радионов, Константин Никонаров, Хабар 24, Минск, Беларусь.